Қайырлы таң, ұлттық арнада таңғы ас Айдары. Қандай керемет құлпынай. Осыдан 100 жыл бұрын Калифорнияда керемет пайдалы шырын пайда болыпты. Оның қандай шырын екенін білесіздер ме? Білмесеңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Өйткені біз бүгін дәл сол шырынды дайындаймыз. Ал ол шырынды салауатты өмір салтын ұстанып жүрген адамдар ішеді. Сондықтан біз де сәннен қалмайық деп шештік. Сонымен қажетті азық түліктер. Алдыменен жемшедек смузиін дайындау үшін бізге банан, шамамен бір жарым ас қасық бал, және де құлпынай, сонымен қатар су керек. Ал шоколад смузиін дайындау үшін бізге бір қасық какао, аздаған даршын, грек жаңғағы және құрма қажет. Сонымен бастаймыз. Жемшедек смузиін дайындау үшін алдымен құлпынайдан бастаймыз. Құлпынайды алып, тазалаймыз. Өте оңай. Мінекей. Және бірден блендерға сала берсеңіз болады. Мінекей. Жұлып алдық. Қосқа тастаймыз. Және бірден блендерға аттандырамыз. Құлпынайды тазалап болдық. Енді бананға кірсеміз. Алдымен бананды екіге бөліп алайық. Өйткені бізге жарты банан жеткілікті. Және де қабығын аршыған соң. Бананды ұсақтап тураймыз. Және блендерға құлпынайдың соңынан аттандырамыз. Блендерді қосуға асықпаймыз, өйткені бізде бал бар. Сондықтан блендерға балды саламыз. Егер жемшедек өте ащы болса, балдың көп болған жақсы. Су құямыз 150 миллилитр. Яғни мен қолымдағы ыдыстың жартысын құйсақ жеткілікті. Ендігі кезектегі жұмыс, блендердің аузын жабамыз, және керемет музыка қосқандай сезімде билейміз. Таңғы ас Айдары, таңғы ас Айдары, ұлттық арнада. Сонымен алғашқы жемшедек смузиіміз дайын болды. Ыдысқа құямыз. Өте денсаулыққа пайдалы шырын. Мен сіздерге ескерткенмін. Жемшедек смузиі дайын. Енді шоколад смузиіне кірсеміз. Құрманың сүйегі жоқ. Құрма алсаңыздар болады. Мен арасын алып алдын ала дайындап қойғам. Блендерге салатын болғандықтан өте қатты ұсақ қылып қажеті жоқ. Ортасынан және бұлай тағы да бір рет төртке бөлсеңіз құрманы жеткілікті. Және бірден блендерге салсаңыздар болады. Кейін мұның барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Бөлеміз. Және блендерге саламыз. Құрманы бөліп блендерге салғаннан кейін грек жаңғағын. Бөлмесеңізде турамасаңыз да болады, өйткені блендердің ішінде ол айналып, ұсақталып кететіні түсінікті. Ал бөліп салатынымыз және қабығын аршып салатынымыз ол банан. Ешқандай қиындығы жоқ. Бізде жарты банан ауысқан болатын жемшедек смузиінен. Бөлемізде блендерге саламыз. Және даршын, құрметті көрермендер, ең бастысы даршын мен какаоны шатыстырып алмаңыздар. Екен себебі даршыннан бізге көп керек жоқ, аз ғана себеміз. Ал какаоның жарты бөлігін, немесе бір шай қасық салсақ жетеді. Жартысын салдық. Ендігі кезекте бізге су құйып қалды. Шамамен 150 миллилитр деп айтқанмын. Кішкене көп те болса да іште қылмайды, екен себебі. Адам баласы суды көп ішу керек. Қосамыз. Дайын болыңыздар. 1, 2, 3. Өшіреміз. Менің ойымша дайын болды. Өшіреміз.
Сонымен, құрметті көрермендер, біз бүгін таңғы асқа жемшедек және шоколад смузиін әзірледік. Егер таңғы асқа бұл шырынды аз деп есептесеңіздер, қасына күнделікті бутербродты қосып есеңіздерде болады. Бүгінге осы ас болсын.